Usta atı bar mı? Bar koy, bana tam koy. Tomakasını alayım. Siz bizge ayıp veriyorsunuz, bakalı onu balapan da alasın. Bunanı mı? Ya. Bunanı. Ayda vereyim be. Ya ya. Bunan bulgunda uyadan alalım. Buna uya çıngırav. Çıngırge salat. Yükke. Çarpasta. Sonra önce altın çaydın. Ayağı. Yedi çaydın başında. Balamızda. Alganda köp küsü var balamız. Vay gaylap kaldı o. Sonra. Mağanı. Alı üstün. Çankı bana çakın mağaya yollamaydı mı? Şunlar avu. Büyük, öte sonday yerde uyalaydı. Sosun mınam, men mına balapandı bolganda. Mına bayan ülge aymaktan ar jağında bir. Ülken büyük çıngırau, çattın içine. Uyalagan sodan alganız. E sodan men küzde. Bir jigitterden bagasın berdi. Satıp algam. Mongoliyanın tögürügü menen. 300 000 tögürükke satıp algam. Endi mınan bolganda sol. Енді бір жасын балапан дейміз. Екі жасын тірнек дейміз. Үш жасын тастілек дейміз. Төрт жасын ана дейміз. Бес жасын қана дейміз. Алты жасын құтілек дейміз. Жеті жасын сұтілек дейміз. Оның кейін барып сол атауы жоқ кәрі болып кетеді мына ойын. 30 түлей, 30 жас жасайды мынау. 30 жас жасап барып Mına neyinde, mına kengistikte koyu veremiz kaytadan mınanı bir 10 yıl ustayımızda sosun koyu veremiz bu. Ol jangı urfak körü gerek, mına o da jangı ömür sürü gerek kalgan 20 yılında. Sol üstünde mınanı albatı köp baylamayız. E sosun gibi mınanı bolgan deyindi bayağı dastır. Jangı benim öz basımda bolgan da əkim salgan 40 yılday. Ağam salgan 40 yılday. Men bir 16 yıl sattırım. Astanamızda ötken kusbergiler sayısına 7 ret barıp geldim. Osı juuqta 2016 yılı osı Nawruz ayının bir günü bar. Üşü günü sonda boldı. Biyesinde sol Astanamızda toy boldı. Sol toyuna katıştık sayarçılardın. Endi osı mine osı Мұрнағы күн деп айтамыз ғой енді. Айдың осы Наурыз айының 19 күні мына Тұлбасы мұнда бір саятшылардың тағы несі болды, қойы болды, соған барып келдім. Біз жүреміз. Енді баяғы мынау үйренгеннен кейін қарап отыра алмаймыз. Қыста аңға шығамыз. Аңға шығып мынау енді сол бір екі қоянды саттым. Bir tülkü
Kaska kırgızı bir tülkü aldım. Sonra bir sütü yağanı aldı. Köp ustattım dedim de onu öttüm. Kısaca atı jönüngizdi, tuğan jılıngızdı, ruhuñızdı aytsañız. Ya, jarayt. Men ruhum Tölök. Tölök içinde jol jaqsa. Bilakanlı Karasqan. Jasım 53'te. Osılay. Kaç jılı Ürümbutaktarıñız Mañğoldıñ jerine geldi? Bizdiñ Ürümbutaktar bir 1930 yıllar gelgen koy. 30 yıllar mına Öreltaydan gelgen koy. Sodan bastap Kuspelikten anılsasıdır mı? Osunda gelip bastadın mı? Sodan beri karay sol. Arga tababamız bolğanda kus salmaydı. Menin öz äkem bolğanda kus salgan. Bir 40 yılda kus kötörgön. Kaytıp ağam kötörgön. Ağam kötörü de osu günde 68 yaşta ağam bar. Kusu bar. Osu mına tavda oturat. Kıstakta. Осы Құсбегілік жаңағы жанұяңыздың, отбасыңыздың негізгі табыс көзі ме? Жалпы қосымша табыс көзі ғой. Қосымша табыс көзі. Сол жанға зайыбымыз болғанда осыны жемдейді. Жанға сапар саяхаттың адамдарына қажетті нәрселерді жасайды, қолөнер істейді ол кісі. Өзім болғанда сол қызметкер адаммын, бірақ та енді соның тұсында да жанға ата бабамнан, әкемнен, ағамнан, әкемнің бауырларынан үйренгім. Енді осы мен жалғастырып келе жатырмын ғой. Осы шетелдік саяхатшылар, туристер жиі келе ме сіздерге? Келеді, жиі келіп тұрады. Сол келіп, негізгі олар не қызықтырады осы Құсбегілік деген мысалға? Осы оларды болғанда сол жаңа мына өнерді қалай сендер алып жүрдіңдер, мынаны қалай ұстайсыңдар, ұядан қайтып аласыңдар дегеннің бәрін сұрап, бәрін қызықтап өстейді. Ол қалай болады? Ол сізді келіп тікелей тауып ала ма, әлде алдын ала звондап келсе ме сізді? Звондап аймақтан сол келсе де, біздің арнайы сол жерлеріміз бар, осы келтіретін. Көп жерлер, менен шарт істеп қойғанбыз, шарт бойынша келіп, содан бізге жаңа шарт бойынша сол жалақымызды беріп, мынаның сол жаңа не дерін сұрайды, жаңа тарихын сұрайды, қай жылы Құсбегі болдыңыз, қалай ұстайсыз, қалай аласыз деген сияқты, қалай үйреттіңіз деген сияқты бәрін сұрап өстейді. Олар мысалға сіздер туралы қайдан біледі? Бір сізді бір жарнамалық нелер бар ма, мысалға шетелге былай жарнама жасап интернетке шығарып? Жарнама қалың ғой. Бізде енді мен жаңа астанамызда өткен 9 рет бүркіт сайысы өтті, осының жетеуінде бардым ғой. Интернет ташып қалсаңыз мен суретім тұр ғой. Осы кісіге барайық деп сонан кейін келеді ғой. Көбінесе оларды қыстық аңшылық па, немесе жазы көп қызықтыра ма оларды? Оларды болғанда қыста да келгісі келеді де. Аңшылықты көргісі келеді, аң ұстатқанды көргісі келеді. Бізде болғанда жаңа аңда болғанда жаңа заңменен шектеп қойған. Албатта заң аң ұстаттырмайды баяғы. Енді өзіміз болғанда баяғы арнайы
uluksatın alıp zangda kuzatın toltırıp barıp sonan giyin bayağı avlaymız. Osunday. Osu Kusbegi mamandığı jalpı jastardı kızıktıra mı? O jastardı bunu sonça kızığa vermeyiz jastar. Onu körüp jürgön jaŋga ustap jürgöndör jalgastırgısı келетти. Жаңга атадан атага жалгасат дейди ғой, дәстүр, нәрсе салт болғанда. Енді кейбір жастар болғанда енді сонша қызыға бермейді. Сонша қызыға бермейді, соның кейін жаңга мынау енді қызығатын болса, мынан тағы да бұның қызығы мен шыжығы көп нәрсе. Бұл өте жыртқыш нәрсе. Оны қолға үйретіп, мына дүздің тағысын, аспанда жүрген нәрсені жерге алып кеп, мынаны байлап, көзін қараңғылап, аяғына нәрсе салып, бүйт жүру кейбір жастардың қолынан келмейді ғой енді. Үйренген, көрген адам, ұстап үйренген кісіге не, мынаны жалғастырады. Соның ұрпағы жалғастырады. Содан енді талпынған жастар бұны істейім десе істейді ғой, істемегенде немене бар. Ал мемлекет тарапынан, мысалға Монғол үкіметі тарапынан құсбегілерге қолдау бар ма? Енді әзірге сондай қолдап жіберген тіркес жоқ. Бірақ та бұдар болғанда енді жаңа ЮНЕСКОға тізімдетіп қойған арнайы Монғолия құсбегілер одағы деген бар. Оның жаңа ресми куәлігі бар. Ресми жаңа заңда жаңа таңбасы бар. Осындай. Одар болғанда сондай жылында болғанда сол бір Монғолияның жаңа ақшасы менен бір 5 сайдан 3 сай аралығында жаңғы тойдың қаражат деп бөледі. Сосын кейін енді осыған кішкене назар сонша жақсы емес. Назар күшті болса енді бұның жаңғы кіргізіп тұрған кірісі күшті ғой. Күшті. Сонымен есеп кішкене сәйкесін кіремей қала ма деп ойлаймын. Ал Монғолдың ғалымдары тарапынан қызығушылық бар ма? Келе ме Монғолдың ғалымдары? Сұрастырып, жазып деген сияқты. Ол келіп жүреді. Келеді. Еңбектер жариялады деген сияқты. Келеді. Мынаны енді аяқ асты қалдырмай, мынаны мынау еңбек істеп жатқан. Мынаны жаңғы сый сияпетпен сыйлау, жаңғы қандай бір үкіметтік орден медалдарға анықтау, ашықтау дегенге осыны айтып келеді. Жаңғы мен өз тарапымнан болғанда Монғолия мемлекетінің саңылақ құсбегісі деген атағым бар. Монғолия шілді күркітшісі деген. Қайтып сапар саяхат орнының озат қызметкері деген сапар саяхат айыл жолчылды ямны тергүне әжілтін деген жаңғы сияпат сондай темдігім бар. Енді осы жолда сол жаңғы мәдениет озат қызметкері деген сыйлық береміз деген осы жолды наурызда мына ұлыстың ұлы күні келмей қалды енді. Келесі-келесі келеді ғой деп өсіп тұрмыз енді осындай. Ал мысалға осы басқа елдердің мысалы құсбегілерімен Қазақстан, Қытай, Қырғыз, Түркия жалпы осы құсбегілік бүркіт ұстау деген дәстүр бар. Мемлекеттермен, халықтармен байланыстарыңыз бар ма? Бар. Қазақстанмен бар, Қытаймен бар. Былтыр өткенде бірінші айда дүниежүзілік қазақтарның салбурын саятчылық өнерінің фестиваль дегенге қатысты. Сіздерден бір менің төрайымы деген бір қазақ әйел адам келді. Бір директормын деді. Кім деді ата? Бір жердің директорымын. Сол тағы бір екі жігіт келді. Біз Монғолиядан бір 5 адам бардық. Мына Чингілде өтті. Чингілде өткен сол саятшылардың сол мәслихатына қатысып делегат болып барып келдік. Енді Содар менен алмасып, Содар менен баяғы әне күні өткенде бізден бір 20 құсбегі мына Қобдаймығының бұлғынсұмына барып жаңа арнайы той жүргізіп келді. Соның аймақтың жаңғы біздің сұмынның бір түлектерінің демеуіменен. Енді сондай қатынасымыз бар. Өткен осыдан бір 2 жылдың алдында мына Қошағаш Горный Алтай, мына Қошағаш районына барып біз 20 кісі жаңғы ана әуелқан бастықтың ұсынысыменен барып сонда той жүргізіп келдік. Оның кейін содан кісілер келді. Ол құс ұстау қалай, қайтып ұстап алады, соны көру, аңды қалай ұстатады, соны көру. Осында біздің жігіттер келіп аң ұстатты. Құсты былай салады дегенді көрсетті. Жаздырым барып ұядан балапан алып берді.
Энэ сондой сондой карым катнаштарыбыз бар энди. Керемет аха. Осы кус белгилек бүркүт асырау деген ол асырдан асырга уласкан не го дәстүр. Осыган байланышты араларыңызда не бар мы бир аңыз жимиз ба осы кус белгилек жалып калай пайда болду деген? Бул энди кус белгилек болгондо жаңга сол атам заманнан жаңгы мына рымдайды экен де мынау. Өтө бул турган жерде жаңга жаманчылык болмайт. Жаксылык жаңгыргесине кус саңгыган, үйүндө кус турган деген. Мынанын касиеттилиги мынау көктүн тагысы көктө жүрөт. Мәңгі самгап көктө жүрөт нерсе. Сондуктан мынаны болгонда биз мен өз басым болгонда бир 200 000 жылдын тарыхы бар энди осында биздин бир элек-жегжат туустарыбыз болду. Энди ол кишилер сол Өр Алтайда орун ат жок кезде өгүз бен салган дейт. Жай ау салган дейт. Сону мен алдыртып сону жаңгы өзүнүн жаңгы бас пайдасына жаңгы дан дәүлөтүн сону мен тауып алган дейт. Осындай деректи тарыхтар бар го. Мынада өткөн жазда биздин мына Баян-Өлгөй аймагынын тулбасы мында бир үлкөн ас болду. 50 үй тиккен, Баленпай миң халык чакырган Чаку деген отагара Чаку деген кисинин асы болду. Ол киси сол кусбегилик менен байыган дейт. Кусбегилик менен байыганда жылкысы бир сайдын ичине киргизип санайт экен дейт жылкысын. Бир үлкөн сайдын ичине сол толуп чыкса түгөлдөп айтат экен дейт. Ол кичкене орто түсүп калса энди осыдан бир жарым Баленпай дүз жылкы жок экен деп өстүп айтат экен. Сондо сүйтүп байыган деген осындай аңыз бар. Ол жаңгы керей казагы го. Энди осында биздин бир осыдан бир 60 жылдын алдында биздин бир кудабыз болду да ошол жерде. Сол киши сол Өр Алтайдан келген киши мол кусуп. Сол киши жаңгы аң менен байыган. Өзүбүз сол кисини көзүбүз көрдүк. Бул киши таңертең чыгат да түскө дейин бир түлкү эки түлкү алгызып алып кайтып келет. Ол кезде көп кусбеги энди боло бермейди го. Энди азыркы жагдайда болгондо жаңгы сапар саякат жаңгы кандай бир жагдай менен мынаны көбөйтүп жаткан себеп тагы бар болуп айырмасы тагы бар болот. Мурунку кезде мынау сол дәстүр тек гана керейдин казактын гана маңдайына биткен нерсе деп айта алсак жаңгы Чыңгыз хан бүркүт салган анау мынау салган деп айтат экен. Энди оны биз өзүбүз менин мына домолак басыма сыймайды ол нерсе. Оны өтүрүп дагы да бирөөгө бир бүйтүп сүйтүп айткан так калай болот. Мынау казактын өнөрү казактын жаңгы касиетти кус осы кустун канаты осы казакты гана осындай маңдайына жазган деп айтса эми артык болмой ма деп ойлойм осылай эми. Ал осы мисалы казактын тарыхында жигер осы касиетти жаныбарларга тарыхта жалпы калган мисалга акан сенин кулагери жана шубарат деген сыяктуу осы Баян-Өлгөй аймагынын аты чыккан бир бүркүттөрү барбы тарыхта калган деген халык арасында аңыз болгон? Бар кой, бар, бар, бар. Көп кой. Ондай кусбегилер көп. Сонун бир экеуин айтсаң. Жаңга Айтбай деген киши болгон. Айтбай. Айтбай деген киши сол 1930-жылдар, 40-жылдарда бүркүт салган кисилер эми. Ал энди осыдан бир 60-70 жылдын алдында бүркүт салган кисилер ме? Онун көйүндө көп кисилер болду. Тилейдин сарысы деген болду дейт. Тилей деген киши болгон. Осы тилейдин сарысын түрөтүп кое берген. Тилейдин сарысы өзүн алган деген аңыз бар экен. Кешке аң табылбай келе жатканда кое берип аңсырап ушуп токтомой койгондон кийин кое берип кое бергенде сол өзү төмөн түшүп кетип кусу бас жагында калып сол келип басынан устап жаңгы өзү сол дүйнөдөн кайткан деп айтат экен. Сондай кыйын нерсе мына тилейдин сарысы деген. Сол осы Ховда керей казактарынын да калган жаңгы осындай тарыхта калган нерсе. Энди мынан жаңгы 30 жыл өттү деп отурмуз го. 30 жыл устап менен энди 30 жыл мен 30 жыл устап үчүн азыр 80ге чыгып коетин болуп отурмун го. Мен 50дөмүн дегенде. Ого мен чабам келмейди го. Мисалы бир 10 жыл устап гана кое берсем. Онун кийин энди жаңгы өзүмдүн сол мынаны жүйүргө ат кусап баптайды го.
жүйрік атты қалай баптайды, мынаны солай баптайды. Е, мынау етіне келгенде көзінен не көрінсе соған түседі. Нағыз аңсыраған. Мысалы ана жотада отырып анада. Енді осы жерде кетіп бара жатыр аң дегенде, томаған сіз анадан тартқанда осында келіп аңға түсетін болады. Бабы тарған кезде. Жаңғы болғанда бабы тармай, олай-олай тайқақта жүр ғой жаңғы. Біз жаңға өліп жетіп қалады деп. Тағы да жаз уақыты кішкене етін көтеріп қыстап отырғанда. Мысалы тарихта мындай аңыз бар. Батудың баласы кішкентай барақты бүркіт алған деп, бүркіт алып кеткен деген. Осы сіз бүркітші маман ретінде оны шындыққа келе ме? Осы жалпы кішкентай баланы алып кететін бүркіттер болды ма, немесе бар ма деген сияқты? Болады. Болады. Қозыны көтеріп кетеді. Түлкіні көтеріп кетеді. Түлкіні көтеріп кетеді. Ұстап. Ол жаңғы дүз тақсы деген өз еркімен ұшып жүр ғой анау. Өз еркімен ұшып жүргенде ол не істеуге де болатын болады ғой. Ол жыртқыш нәрсе. Ол не істеуге де болады. Мынаны өз еркімен аяғындағы жаңа байлауын шешіп, басында тымағын шешіп қоя берсең не істеуге де болатын болады ғой. Ол аңызда бар. Сондай аңыз бар. Ол шындық. Аңызда емес, ол шындық деп айтуға келеді. Ал енді осы жалпы 21-ші ғасырда болашақта жалпы осы бүркітшіліктің, құсбегіліктің болашағы бар ма деген сияқты? Ұласа ма ұрпақтан ұрпаққа? Мынау енді бізше болғанда ұласады деп көріп отырмыз. Өйткен жаңғы өкімет бұны қарауын алып жатыр жылдан жылға. Жаңғы үкіметтің деңгейінде сөйлесіп жатыр мынаны. Ол сөйлесіп жаңғы заңға кіргізіп қойған нәрсені оны жоғалтып жібермейтін болу керек деп отырмыз. Енді ұрпақтар болғанда жаңа менің бір кішкене балам бар, бүркітпен жағаласады. Сол бүркітті жем дейді, мынаны көтеріп шығарады, атқа алып жүргісі келеді. Қалпынады. Енді жастар мынаны дәл тастап кетеді деген мен өзімде сондай ұғым жоқ. Тастамайды ғой деп көріп мен өз басым. Моңғолда, моңғолдың керей қазақтарында бұл жалғасады деп. Бұған жалғасады. Осылай. Жаз бол. Oh.